Саламатсыздар ма құрмет көрермендер, бірде 137-ші сеп, 8-ші сынып, алгебра атамұра баспасы. Нүктелер берілген координаталар мен нүктелердің арақашықтығын табыңдар делінген. Сонымен біріншісінде бізде О нүктесі координатасын өлдіңіз және А нүктесі 4-3 координатасы және бізде үлгісі көрсетілген BC координаталарын табудың осы үлгіге қарап шығарайық. Бірінші О нүктесі 0-0 және А нүктесі 4-3 координатасы. Енді біз OA десек, OA десек, түбір астанамызда A нүктесінен O нүктесінің координатасын азайтамыз. Демек 4-ден 0-ді азайтып квадраттаймыз, қосу 3-ден y-ын азайтамыз, O нүктесін 3-ден азайтамыз, 0-ді квадраттаймыз. Сонда 4 деген түсінікті 4-ті 0 десек 4-тің квадраты 16 қосылған 3-тің квадраты 9 тең болады түбір астында 25 25-ті бізде 5 шығады. Демек OA кесіндісінің ұзындығы 5 бірлікке тең. Келесі 3-шісі және егер OA деп жазса, A нүктесінің координатасынан O нүктесінің координатасын азайтамыз. Егер керісінше біз AO деп жазғанда O нүктесінің координаталарын сәйкес A нүктесінің координаталарын азайтатын едік. Және бізде 3-ші D нүктесі -5-6 және E нүктесі 2-6. Сонымен E'de дейік немесе D'ye дейік. E'de дейік мысалы, E'de десек біз D нүктесінің координаталарын E нүктесінің сәйкес координаталарын азайтып жазып квадраттауымыз керек. Бірінші X'і -5 D нүктесінің демек -5-тен азайтамыз. E нүктесінің 2 квадраты қосылған y-ге d нүктесінің 6 азайтамыз 6-ны квадрат. Мына жерде -5 -2 7 -7 болады. -7-нің квадраты 49 болады. 6-тан 6-ны алсақ 0. 0-дің квадраты 0 болады. Оны қосқанның бәрібір 49 шығады. Сонымен 49-дан бізден 7 шығады. Бірақ негізі қайсының азайтқанында тұрған ештеме жоқ, бәрібір нәтижесі бір болады. Бірақ осылай координаталар болғанда соңғы жазылған нүктенің координатасынан алдыңғысын жазып үйренген дұрыс. Мысалы егер біз DE деп жазатын болсақ, онда біз E нүктесінің координаталарынан сәйкес D нүктелерінің координатасын азайтып жазуымыз керек. Мысалға E'де бірінші X тұр. Демек 2 минус минус 5 деп жазамыз. D нүктесінің координатасын азайтамыз. Қосу 6-дан 6-ны азайтамыз. Мұнда да квадрат. Және мына жерде 2 минус плюсті береді. 2-ге 5-ті болса 7. 7-нің квадраты 49. Мұнда 0, 0-дің квадраты 0 болады. Жазбай қойсақ болады. 49 бәрібір нәтижесі бір шықты. Сол жазу ретіне байланысты біз соңғы нүктенің координаталарын сәйкес бірінші тұрған әріптің координаталарын азайтып жазған дұрыс. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.